Исенмисиз турдан туры эфирде Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бадырдинова бүгін программада. Татар халқына мөрәҗәгать. Мин булайгым языйм әлисәләр дә, беренче итеп татарым дип әйтмәсәң, без инде артка калабыз. Халык санын алу алдыннан милли шура нинди эшләр башкарачак? Гүлназ Сәйфетдинова шул хакта. Үй туяналар 10 елдан артык көтә. Ялабыгызда қалды бір объект. Қалғандары объектлар барысы да Қазанда ғана. Алданған үлішшілер проблемасы қойшан хәл етілер. Рәмзілә Ғафиятуллина. Мәктеп ашханасындағы ризықты балалар неге ашап бітірмей? Қашы подлива білен ұл тәмді түгел. Менюда көрсетілген қора бұдай бұтқасын, Фейрузе мәжетіп ауыз етіп қарады. 92 яшлык Зинаида Бадрягина бүген коронавируска каршы вакцинаның икенчесен ясатты. Потому что не хочу болеть такой страшной болезнью. Прививкадан соң узы ничек хис итә? Шылпан Касымова күреп кайтты. Бүтін дүния татар конгрессы халық санын алу алдынан милләттәшләребезгә мөрәҗәгать әзерләгән, анда әлеге чорның һәр татар кешесе өчен мөһим булуы сызыклана. Мөрәҗәгатьне бүген милли шураның чираттан тыш утырышында игълан иттеләр. Конгресста видеоэлемтә аша илнең 75 төбәге һәм 31 чит илдән 500-дән артык кеше катнашты. Төп тема апрель аенда үтәчәк җанисәп һәм аңа кагылышлы сораулар. Бу уңайда нинди мөһим мәсьәләләр күтәрелә? Гөлназ Сәйфетдинова бәян итер. Җанисәп дигәндә безнең өчен бу бик мөһим, икенче халык буларак, үзе безнең тарихыбыз буенча һәм киләчәктә эшләү буенча, үсү буенча. Милли шураның бүгенге утырышында төп сорау апрель аенда узачак җанисәп. Зур вакыйга алдыннан бөтен дөнья татар конгрессы милләттәшләребезгә мөрәҗәгать белән чыкты. Ул без бергә дип атала. Текст конгрессның сайтына татар һәм рус телләрендә куелган. Кайсы төбәктә яшәүгә, нинди диалектта сөйләшүгә карамастан, бу вакыйгада бердән булып катнашырга чакыралар. Без территориал милли дини яисә башка унчыкларны өстен куеп, башкача язаларга чакыру шыраклары да бар дигән хәбәрләр алабыз. Шул сәбәпле халкыбызның бер бөтенлеген какшату, аны төркемләргә айыру куркынычы да яный. Халык исәбен алу беренче тапкыр электрон форматта узачагын гына әйтеп китәргә кирәк. Бу очракта үзең һәм гайлаң турдагы мәгълүматларны турыдан-туры арадашсызсыз теркәү мөмкинлеге дә туа. Шуңа күрә һәрберебез өчен электрон рәвештә халык санын алуга катнашу гаят мөһим. Милли шура бу зур вакыйгадан читтә калмаячак. Васил Шәһәрәзиев аның составындагы 75 кешедән 7 эшче төркем оештырырга тәкъдим итте. Дини оешмалар, мәдәният, мәгариф, аналитика, татар эшмәкәрләре, татар яшьләре белән эшләү һәр төркемнең рәисләре билгеләнде. Кеше үзен кайсы мәдәниятнең вәкиле итеп кисетә. Шуңа күрә кем үзен нинди милләт вәкиле дип саный икән, ул шулай дип язылырга тиеш. Монда бер нинди теге сәясиләштерергә дә ярамый. Һәм без әлбәттә менә бу комиссия буларак, комиссия әгъзалары буларак кешенең нинди мәдәниятен икәнен ачыкларга ярдәм итәргә тиешбез. Халык санын алганда булачак сорауларга да тукталдылар. Телләр белү, туган телләр, милләткә кагылышлы сораулар аерым әһәмияткә ия. Катнаш гаиләләрдәге балалар очрагында милләтләрне өтер аша санап китәсең икән, монда беренче язган сүзнең әһәмиятле булуын искәртәләр. Җавапта язганда, ике национальность яса да, беренче урынга куярга тиеш, национальностьны үзенекен русский, татарский дип язсалар, татар теле анарсын саналмый. Татарский, русский дип язсалар, татар теле саналмый. Халык санын алу исәпләп чыгару гына түгел, дәүләт күләмендә инфраструктура үсеше, милли мәдәни өлкәдә программалар калу итү һәр халыкның алдагы үсеше белән бәйле. 2010 елгы җанисәп нәтиҗәләре буенча Россиядә 5 миллионнан артык татар яши. Россия эчендә икенче урын саклап калырга кирәк икән. Ул бит татар милләтенең шушы пространстводагы урынын күрсәткән бер күрсәткеч, бик әһәмиятле. Башкара вакытта уйламыйча гына әйтәбез, ә языгыз инде барыбер дип. Монда иң беренчесеннән башлана. Әгәр дә син хактан да беренчене менә татар милләте буларак, ә ярар инде мин болай гына языйм әле дисәләр дә, беренче итеп татарым дип әйтмәсәң, без инде артка калабыз. Милли шураның тагын бер тәкъдиме Татцифр татар дөньясының интерактив мәйданын булдыру ул дөньядагы 8 миллион татарның һәр берсенә барып җитү бурычын куя. Гөлназ Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген милли шура утырышында Васил Шәйхразиев прокуратураның бүтән татар иҗтимагый үзәген экстремистлык оешмасы дип тану һәм аны ябу турындагы гаризасына карата үз фикерен белдерде. Татар иҗтимагый үзәге
Бетенде куптеннен шли, еллар өткен сайын, жетекшелер да алшынды, функцияда икіншіге әйтәй башлады. Бәя беру бойынша бик ауыр. Қалқтан да, тегі бір қорағанда әшіләген шілер де бар. Икінші яқта законның негізім бұзуларын прокуратура көрсәтір деп өлейбіз. Анды болса, суд өзінің қарары қабыл етір деп өлейбіз. Бейіл біздің республик өлемінде ол милеттілер елі деп иғыланған, халық бірдәмілігі елі деп иғылантылген. Шолық вақытта шушы шілер бойынша, шілер бойынша біздің ішіклер әр вақытта да ашық. Ол ұйышмалар біздің конгресс составында ма, юқ ма, әгер де закон негізінде, устав негізінде шәселер, біз әр вақытта да құплайшақ біз, шынки біздің ішіклер әр татар күшісі үшін ашық. Дуслар, сүйінішілі хабар бар. Китапның қазір ұқып қына түгіл, тыңлап та бола деп мұражағат етті бүгін президент өзінің инстаграм сәхифесіндегі жазылушыларына. Ол шул рәуішілі яңа проект Китап Милли Радиосы білен таныштыра. Яңа станция Қазанда 98.6 FM ешілігінде ішілі, шулай ұқ интернетті тыңлап бола. Хәр ертқа милли маңынарнығына түгіл яратқан әдәби әсерлерін, шығырлерін жеткірі. Қадірлі дуслар, сүйінішілі хабар бар. Китапны хәзер укып кына түгел, тыңлап та була. Китап Милли Радиосы Казанда 98.6 FM-да. Қазан прокуратурасы 4 һәм 11 яшьлек балаларның сырым газы белән огылану очрагын тикшерә башлады. Гадәттән тыш Хәлил Ибраһимов проспектындагы 5 катлы йортта килеп чыга. Монда хатын-кыз һәм аның 2 баласы огылана. Сабыйларны ДРКБ-га алып китәләр. Беренче фаразлар буенча әлеге хәлнең килеп чыгуына мишнең төтен юлы начар эшләве сәбәпче булган. Сырым газыннан узган тәүлектә Тәтеш районы Илиин авылында яшәүче 2 өлкән кеше дә зыян күрә. Мишнің түтін шыға тұрған юлы түзік болмау орқасында 2 кіші газ білен ауғыланды. 50-ші елгі ир атына хәм хатын қызына орташа хәм женіл дәрежеде ауғылану диагнозы білен Тәтішнің өзек хастағасына олып кеттілер. Олданған үлішшілер есімлігінде Татарстан бойынша тағын 2500 кіші қолған, ә проблемалы йортларының саны бір десте. Ел ақырына қадар оларының барысында қолланылышқа тапшырыға есеп. Президент шынды бұрыш қоя. МЧС тұра комплексі Татарстанда ең ұзақ сафқа бастырылышы құрылмаларының бірісі оналы 2008 жылда оқтызе башылағаннар еді. Әмі үй туян 10 елден артық күтерге тұр келен, нихайет бұл үш жертіні бұйыл түзіп тапшырыға шандыралар. Әлімінден ярты елда білік күні бұл орынларда су бай қыры еді. Үшке шанышлы түзіліш компаниясы алынғаш, диварлар көзге көрініп көтерілі. 1200-ден артық кіші ішілі енді қарадыкін сайын. Башын Жанкура был биг зор площадка, даже Россия бойынша масштабка қарағанда. Әлігі йыртлар 1200 ғойләні бәхітлейтер деп көтілі. Татарстан бойынша мұндай өз қошын күтіп-күтіп-күтік болғанлар әлі 2000 ярым тиресі. Сақалы түзілішлерінің барысы да дерлік Қазанда. Бір йырт ола бұғады. Татарстан президенті қойған стратегик бұрыш ағымдағы елда проблемалы объектларының барысында қолланышқа тапсыру. Қазіргі уақытта 7 объектта іш бара. Түзіліш монтажлау үшлерін бірінші кварталда оқтығылдарға ниет. Үйірт тересін түсіклендіру икінші кварталға қола. Әмнесвей тарафынан олданған мелікшілерге Рауиз Гарев хам аграрны орамындағы йыртлардан фатир алу мүмкінлігі бар. Яңа ел алдыннан президент шундай қарар қабыл етті. Әлігі мақсатқа республика бюджетінен 1 миллиард сум бөліп берілі. Әмі фатирдан баш тартып, компенсация алып болмайшақ. Тұрақны майданы бойынша да сұраулар шақтай. Доплаты, либо, соответственно, возвращение денег. Әзір фатирдың майданы зұррақ, екі кішірек болса, үстеме ақша түлерге, яйса керісінше оны қайтарырға мүмкін ме деп сұрайлар. Әгер де бұл хақта келішуде әйтілген екен, әлбәтті. Білуімше, Свей фирмасы келішулерінде бұл хақта язылған, ә фондықларда барсында да түгіл. Хакимиеттегілеріне комиссар Габишев урамындағы мелодия тұрақ комплексі да бұршы. Онда үш тоқталмаса да темплар қанағатләнерлік түгіл, юртныңды үш жыл тапшыра алмайлар. Хазір түзіліш компаниясының үші арбитраж суттан банкрот деп танысылар, оны да федераль программаға кіртіп, ел ақырына қадар пайдалануға тапшырырға есеп. Рәмзира Афиатулина, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Бұйылдан Татарстанда социал ипотекаға фатир алу қағидаларына өзгеріш кіртілі. Хазір программа бойынша бір кіші ташламалы бәйеден 43 квадрат метрлі фатир алу құқықына ие. Маңа қадар 33 квадрат метр еді. Фатирның майданы тиешінен ортып кете екен, үлікрігі кібігі құтылысынша түлеп қоясы түгіл. Үлішше түлесенде конкурста қатнашырға бола. Маңа істеп нормадан тыш майданның бәйесін кеміткенлер. Үлік Қазанда 1 квадрат метр үшін 63690 сумақша түлерге тұры келсе, хазір бұл сан 50952 сумны тәшкелейді.
Ауыл ипотекасын алушылар үшін де бұйыл өзгеріш бар. Олар хақында бүгін ауыл қожалығы министрлігінде сөйледілер. Қазір ауыл ипотекасын алған кіші онда тіркелерге тиеш. Фатир сайлы тұрған ертінің 5 қуат бейік болмауы шарт. Ілік ипотекаға дәу ақылушы сұнды үш орнында 6 ой ішлерге тиеш болса, қазір үш ойығына ішлегенлерінің де ғаризасын кері бұрмайлар. Мұнан тыш бірінші кіртін боларақ ана капиталынан пайдаланырға бола. Әміне программада қатнашу мүмкінлігін бұйылдан 65 еш білен шекілегенлер. Бұтыр ипотекадан Татарстанда 1700 ғайле пайдаланған. Қазан қырындағы район аралаларында. Тоқай районында мына түзілі ертлар Балташта, Петреш районында, анды районлар бар. Қазаның Еділ бойы районы судында жәмәғәтшілікте шаушу құптарған ришуәтшілік ішін қорайлар. Текшерушілер фикірінше, Горки полиция бөлігінің ілікігі жетекшісі Рафаэль Ғабасов бір кафе хужасынан миллион сомлық ришуәт алмақшы бола. Қазір ол ішмәкәрлік ішшенлігіне қымашаулық итуде ғайыплене. Енесі жетекші құшуы бойынша оның қол астындағы хұқық сақшылары кафеға дайыми келіп текшеру өткергендер. Шул рәуішлі басым ясалған деп санала. Жинаятшінде тағын бір қатнашушы Татрип Хос ұйышмасының ілікігі жетекшісі Хайдар Ғарифуллин, дәулет ғайыплеу Шесі оны орадашшы болған деп соны. Олар икісі де үйде арест астында. Бүгін мәхкәмеде шахетлеріні сұраштырдылар. Давал мне указание о том, чтобы я заезжал в кафе. Ол миңа күншығыш кухнесі кафесіне барып, андағы қонақларға һәм кафе хужасына түрлі сәбәпләр тауып, басым ясарға қушты. Ғаббасов кеңешмелерде ішкі ішлер министрлігінде әлімтелерім бар, жазаға тартышақмын һәм іштен қуашақмын деп яныйды. Һәм ол мені ішсіз қалдырды да. Через посредников он просил деньги. Орадашшы аша ол менен акча сұрады. Мен баш тарттым. Қазандағы транспорт ұйышмалары тарифларыны ел сайын бір сумға орттыруға қоршы шықты. Тарифлар бойынша дәулет комитеті білен не үшін ұртақ фикірге келе алмайлар. Бұл хақта Реальный время сайтынан оқи аласыз. Бүгін Рустам Минниханов Россия лидерлары конкурсында жеңуші Татарстан егітлері Тимур Кайданный һәм Ирек Садыков белән шурашты. Яшьләр президентқа хөнәри үсеш планнары турында сөйләде. Ирек Садыков эшмәкәрлеккә инвестицияләр җәлеп итү өчен электрон платформа проекты булдырган, ә Тимур Кайданный IT индустриядә эшли. Исәгезгә төшерәбез, Россия лидерлары идарәчеләр конкурсының барлык суперфиналистлары республика президентының кадрлар резервына кертелде. Бүгін Татарстан Дәулет Совет Рәйсі Фәрит Мөхәммәтшин іш сәфәрі білен Мәскәуді. Федерация Советі Хәмбірдәм Россия партиясы башқарма комитетінда ұзған ұшырашыларда бұйыл болашақ сайлау кампаниясы турында фикір алышалар. Күннің икінші артысында ол Кремлінің Екатерина залында дәулет бүләкләрі топшыру тантанасында қотнашты. Россия дәулетшілігін нығытуға зур үліш кірткені хәм актив жәмәғәт ішшенлігі үшін Фәрит Мөхәммәтшин Россия президентінің рәхмәт хаты білен бүләкләнді. Татарстан парламенті башлығына ана Сергей Кириенко тапшырды. Татарстанда яшәүчеләрнең иминлеге һәр вакыт беренче урында һәм шулай булачакта. Бүген Алексей Песошин Росгвардияның еллык утырышында шулай дип белдерде. Премьер-министр билгеләп үткәнчә 2020 ел катлаулы булды, әмма бу елга тагын да җаваплырак максатлар билгеләнгән. Бу дәүләт думасына сайлауга әзерлек, халык санын алу, БДБ илләре уеннарын үткәрү. Алексей Песошин билгеләп үткәнчә, зур чаралар вакытында җәмәгать тәртибен саклау өчен шәхси сак оешмаларын җәлеп итәргә кирәк. Республикада алар 500-дән артык. Тагын бер мөһим мәсьәлә ату коралы болған кішілерге ихтибарны орттыру. Узған ел законсыз әйләніштен 647 құрал алынған 2000-ін республикада яшәүчілер үзләрі кетіріп берген. Терроршылықта һәм экстремизмда шикләнілген 28 кіші тұтқарланған. Узған ел Татарстан судьялары 48 мың ішіне видео ілімті оша қораған. Пандемия республиканың юстиция министрлігі ішіне шоқты өзгәріш кірті. Бұл хақта бүгін оларының узған елғы ішшенлігіне бағышланған отырышында хабар еттілер. Ол Татарстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Рустам Нигматуллин қатнашында оза. Онлайнға көшу білән узған ел кішілерге сотқа азырақ жүруге тура келе. Электрон почта һәм смс жіберу нәтижесінде 32 миллион сом бюджет ақшасы янға қала. Проблемалардан судьяларға ішінің екі тапқырға артуын белгілеп өттілер. Мұнан тыш узған ел судьялары ларның ішіне қората шикаятлер артқан. 485 шундый мүрәжәғәт килгән, 14 хезмәткәр административ җаваплылыкка тартыла. Утырыш ахырында судьяларга законнар чыгарудагы эшчәнлектә активрак катнашу бурычы куелды.
Нишен укушылар мәктеп ашханасындагы ризыкны ашап бетермей, балаларны тукландыру өлкәсендә уңай үзгәрешләр бармы? Хәзер Казан мәктәпләрендә әтиәниләр контроле булдырылды. Теләүчеләр ризыкларны килеп кабып карый ала. Бүген аларга Казан мэры Илсур Мершин дә кушылды. Беренче сыныфларның төшке ашы бүген карабыдай, тауык ите, кызыл чөгендер, сыр компоттан тора. Балалар арасында яхшы ашаучылар да, исе китмәүчеләр дә бар. Каршы подлива белән ул тәмле түгел. Вкусно? А ты не доедаешь, да? Просто я не хочу сейчас кушать. А почему хлеб не ешь? Не знаю. Не нравится? Не нравится. Балалар ашханада тукмач белән сосисканы яратып ашый булып чыкты. Ә ул менюда атнага бер генә тапкыр. Колганнарын неге ашамыйлар? Кайнар линия телефонына ашау салкын дип шалтыратучы әтиәниләрнең борчуы урынлымы? Хәзер моны ата-аналар үзләре килеп тикшерә башлады. Бүген 5-нче лицейга килүче Регина ханым кызы ашаган ботқадан авыз иткән. Я очень озабочена, конечно. Мине баламның ничек туклануы гел бирше, чөнки ул безнең начар ашый. Мин бүген килдем, ашап карадым, беләсезме, миңа ошады, канагат калдым. Ашханадан ишек ашатуларын бүген Казан мэры Илсур Мершин дә килеп күрде. Аңа менюны да күрсәттеләр ашханәндә. Монда бер ел элек яңа җиһаз куелган, ремонт ясалган, ботқаларны үзләрендә пешерәләр, котлетларны пешкәнә җылыталар. Бу мәктәп ашханәсендә пешкән ризыклар: тукмаш, пешерелгән кабызда, карабудай, котлет, тавык гуляшы, балык. Алар барсы да телеңне йотарлык булып күренә, тәмгәре тәмле, үзебез калып карадык. Ә менә балалар ни өчендер аларны ашап бетерми, чөнки укучыларга еш кына файдалы ашау түгел, ә менә пицца, торт, кекс шикелле ризыклар күбрәк ошый. Моның шулай икәнен бүген мәктәп бутқасын ашап караган Илсур Мершин дә әйтә. Бала чакта туйганчы ашамаган бутқаны рәхәтләнеп хәзер ашыйбыз, Аллага шөкер. Казан мәктәпләрендә туклану проблемасын Илсур Мершин үз контроленә алды. Бер җыелышта ул вертолетлар төзеп беләбез, ә менә ашны кайнар килеш балалар алдына китереп җиткерә алмыйбыз дигән иде. Мәктәп ризыгы салкын дигән гызырны истә тотып, әтәмсез диючеләргә аның үз җавабы. Ни өчендер өлкәннәр яратканны балалар ашамый ди ул күп бала әтисе буларак. Но вкусно это не всегда в понимании детей. Без тәмле дигән әйбер ул балалар ярата дигән сүз түгел әле. Оларга чупа-чупс, кока-кола, кетчуп ошый. Тик без мәктәптә балаларны алар белән сыйлый алмыйбыз. Алар төрлечә киенә ала, ә менә мәктәптә бөтенесе дә файдалы ризык белән тукланырга тиеш. Туклану мәсьәләсендә әти-әниләр гызырларын исәпкә алып, Илсур Мершин үзе үк ашханада ата-аналар контролен булдыруны тәкъдим иткән иде. Әти-әниләр, укытучылар, ашсу осталары бу мәсьәләне хәл итәргә бергәләп алынды. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда ковидка каршы вакцина ясау дәвам итә. Аны бездә 6000-гә якын кеше ясаткан инде. 1300 кешегә икенче дозасында кадаганнар. Бүген табиблар янына прививка ясатырга дип Казанның иң өлкән кешеләрнең берсе 92 яшьлек Зинаида Бадрягина да килде. Зинаида Бадрягина коронавируска каршы вакцинаның беренчесен декабрь ахырында ясаткан. 21 көннән соң икенчесен куйдырырга килә. Прививкадан соң үземне яхшы хис иттем, эзлегүләр булмады ди. Прекрасно себя чувствую. Все прививки переношу очень хорошо. Зинаида Бадрягина прививканы үз теләге белән ясатырга карар кыла. Моның мөһимлеген аңлый, үзе дә тәҗрибәле табип була. 43 ел медицина өлкәсендә эшләгән. Шулай ук кызының коронавирусны авыр кичерүдә сәбәпче була. Не хочу болеть такой страшной болезнью. Страшно было для меня. Мин ауырганда әниемә коронавирус йоқтырудан бик курыктым. Бәхеткә без аны саклап кала алдык. Хәзер аның өчен прививка ясату сәламәтлеген саклауда иң мөһим адым дип уйлыйм. Казанның 21-нче сырхауханәсендә көненә 50-гә якын кешегә прививка ясыйлар. Барысы да билгеләнгән вакытка килә. Без вакцинацияны 24 декабрьдан башладык. Инде бүгенге көнгә 293 кешегә вакцинация уздырдык. 32 кешегә икенче этабында уздырдык. Кичә илдә коронавирустан масса күләм тестә вакцина ясый башладылар. Татарстанда аны 6000-гә якын кешегә куйганнар. Аларның 1300-гә якыны икенчесендә ясаткан. Шылпан Касымова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген православие динен тотучылар Кошману бәйрәмен билгеләп үтә. Халык чиркәүдә махсус йыланы башкара, аннары бәкегә чумып, рухын чистарта. Татарстанда аны ничек үткәрделәр, Хилгиз Шәкуров материалы. Иванай авылында көн бәйрәм киләү белән башланып китте. Чиркәүләре әлегә төзелеп бетмәгән булса да, борынгы йыланы бергәләп уздыралар. Бу бәйрәмгә без бик күп өметләр баглыйбыз. Иванай авылында бу традиция элек-электән килгән һәм дәвам итә инде. Дөньялар тырыш булсын. Сәлемсаулык.
коронавируслар бетсен. Келеуден соң хаш йөреше төп еланы үткәрү өчен бергәләшеп күлгә төшәләр. Аның янында гына бәке ясалган. Аңа шумып чыгу гынахларны юа диләр халыкта. Шыққайсын мұна жылытты қазы? Рахат, бігей бәт. Суа салқынша сөзді ең, но рахат. Кімдір су кірген орада, екіншілер су алырға шираттыра. Ашанулар бойынша бұл күнні алған су ел бойы тылсымлы күшін юғалтмай. Ауыртқа вақытларда, жерлеген шақларда бетлеріні жоғарға керек, шерге керек, әзірек әз көп көшмішегіне. Бүгін ауылда шын бейрам рухым, нәшінді милли киімнер де кигеннер хам бұ ұшырақлы түгіл. Бұйылдан башлап, ауыл халқы әлігіліктен қолған бір традицияны яңартылға болған. Ненде традиция ол? Кімнер өзәрі келе алмай, біз аларға бүгін өй бірінші шушы шифалы суына ташыйбыз. Оңышлар сізге. Рахмет. Қошману бейрамының түп шаралары түнлі Раифа монастырында ұзды. Мұнда да шират, шарада Қозан хам Татарстан митрополиті Кирилл қотнаша. Бәкеге шумдым да барлық гынақлардан орындым деп ойлау дұрыс түгел. Ең мұхиме күңіліне шистартырға тілек һәм ұшаныш болырға тиеш. Шул уақытта ғана Аллаһқа яқынаясың. Қошману түнінен соң Бәкедегі ұрландырылған су тағын үш күн шифалы үздіктерін сақлай дейлер. Елгиз Шәкуров, Марат Зайдуллин, Яңа Ғасыр каналы. Әлігі шымды яңалықлары еді кешілерігі сматыр өтсен, есен емен болығыз. Есен мүсіз эфирді хауа тұрышы шағарылышы. Доктор Оз федерал жилдер медицина өзегі ауыртусыз һәм операциясыз ұмыртқа бағанасы һәм бұлынар білен болған проблемаларыны халетеде ердем көрсеті. Инде 12 ел бойы клиника табиплары ердемінде Россияның 10 шәһәрінде 39 мыңға яқын ұшырақ операциядан башқа ердем етілген. Біздегі ауыртуға түзер хәл қалмады. Меңа протез қойдылар, әмме иелешіп болмады. Аяқ қабаса алмадым. Доктор Оста исән қалған буынны операциясыз құтқарып қалырға сөз берділер. Яңа буын инъекциясы ярдәмендә біз юғалған кимиршек тоқымаларын тұрғызырға һәм хәтта артрозның ауыр формаларында болған буынның хәрәкәтчәнлеген қайтарыға үйрәндік. Мен протезлаудан баш тарттым. Ике тізімне дә дәваларға һәм ауырту хақында башқа бер қашанда иске төшермем деп үмітләнем. Хәзер һава торышы турында мәгълүмәт. Яндекс погода мәгълүмәте буенча көне якынча Бүгілме, бауылы ұзнақайда олмашынышан бұлытлы хауа, 22 градус суық. Циклонның атмосфера фронты тә сиренде республикабызда шулай оқ яуын түшінер болашақ. Ертенгі хамтынғы сағатлерді температура минус 27 градус. Түнья күн шоғышта күндіз 18 градусқа қадар суық. Татарыстанның түньяғы әгіржі мензелі менделесті түнлі уақыр яуса да ертенгі тоқтай. Әлді күнерді температура көтерілі башлайды фаразлы синаптиклар. Түнья күн батыш оршақ, ұқмара болташта күн бойы уақыр яу тұрашақ, түнья Яқтан талған жел. Күнге күн батыш бұлғар, бұа шүпрәліде күн бұйы бұлытлы хауа соқлана, температура 16 градус. Татарстанның өзек районары шиста, әлмәт мамадышта түнлі яуған қор ертенге тұқты һәм күн бұйы яуын түшімдер көтілмей. Қояш яуында ойды яқтырта, лекін көңілдігіне жылытмын дей халыға айтымдарында. Яқты күнлер тілім сізге. Өз фатырығыз турында хыяланасыз ма? Грант түзіліш компаниясының Горд Парк Новый Горки тұракомплексында хыялығыз тұрмышқа ұшашақ. Фатырлар кирпіш йұртта сыйфатлы етіп ішленілген. Қозандағы телефон 2-677-677. Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2-677-677. Стойте! Если делать по уму! В БТИ пора ему и ему. Решение спорных вопросов и определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму. Татарстанның техник инвентаризация бюросы акционерлық жәмғияты көшімсіз мүлікті тіркеу сұраулары бойынша 23 январда бушлай консультация күні өткере. Білішмелер үшін телефон 8-800-333-14-76. Қозанда қор яуашақ, 17 градусқа қадар суық, күн батыштан толған жел. Атмосфера басымы тірекіміш бағанасының жерес 51 мм тәшкелейді, хауаның шағыштырмаш адымлалығы 82%, жерінің магнит қаратыныш. Варикоздан бүтінлейгі ауыртусыз тез орада құтылырға тілесегіз Достоевский урамындағы варикозы нет лазер хирургиясы клиникасына мүрәжәға дейді аласыз. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. Диагностика у флеболога с УЗИ всего 750 рублей. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. 212-20-40.